тест форма, шақтарды қайталауымыз керек. Қазір тағы да қосылып отырса айтам. Барлық түгел шақ формасын, ондай қатты бір қиын сұрақтар жоқ. Тек қана жаңағы негізгі шақтарды present simple, present continuous, present perfect, past simple, past continuous, past perfect, present perfect continuous деген сияқты passive voice. Өздерінің ғана ерекшеліктері бар ғой, сөздері бар, істеулермен қолданатындары бар, соларды қайталасаңдар, сосын кішкене географиялық анау Ұлыбританияның географиялық жағдайларын, географиялық жаңағы орнын, ішіне қандай елдер бар, қандай жаңағы көрікті жерлер бар, соны бір қайталасаңдар, негізі содан келеді. Қатты қиындатқан жоқпыз сұрақтарды. Кен тестке неше сағат минут беріледі? Бір жарым минут па? Бір сұрақ бір жарым минут. Бір сұрақ бір жарым минут, 75 минут қой. 75 минут дегеніміз бір сағат 15 минут па? Бір сағат 15 минут, иә? Иә. Сондықтан өткенде бір экзаменде әйтеуір біраз студенттерге уақытты дұрыс қолдана алмай, соны істеп қалған бар. Ұтылып қалған бар, уақыттан ұтылып қалды. Сондықтан уақытты да дұрыс қолдана білу керек. Ондай қатты қиындатқан жоқпыз, өйткені тест дегесін балалар өзің де мысалға тесттің алдында отырған кезде не істеп қаласың жаңағы. Абдырап қаласың да, біліп тұрған нәрсеңді білмей қаласың деген сияқты. Сондықтан барлық шақ формаларын қайталаймыз. Бірінші курстан бастап не өттік салушының ішіндегі, иә? Текстер келмейді, listening болмайды, тек грамматикалық тесттер. Көбінесе грамматикалық тесттер, сосын становический болғанда елтану, анау не болу бойынша. Көбінесе сол Ұлыбританияның жаңағы елдерінің ішіндегі 4 ел бар ғой, Ұлыбритания 4 елден тұрады. Соның астанасы қандай, негізгі ерекшеліктері қандай, ішіндегі өзен көлдері негізгі көрікті жерлері деген сияқты, соларды қайталап тұрмыз керек, қайталаймыз. Не істейді, кіреді ма? Кіреміз деп отқан апайш. Қарлығаш қазір дейді. Болсақ, иә? Кішкене сұрақтармен жұмыс істесек, сонымен бір 15-20 минутте болады шығар. Бересіп, апай? Ау? Апай, сұрақтар тізбесін бересіп, па? Сұрақтар тізбесі бермейді, бірақ қандай сұрақтар келетін айтам қазір. Аха. Аружан, сен үйдесің ба? Или бір жер келдің ба? Жоқ, мен поликлиникаға келдім ғой. Ауырып жүрсің ба? Жоқ, інім ауырып қалған, соған келеміз. Так, кім қосылады? Мен неге чатқа жазайын? Қас жүрген кезде. Апа, бізде емтихан понедельник күні болады ма? Иә, понедельник күні сағат нешеде? Онда ма? Иә, онда ғой, онда. Онда, 10:00 басталады. Бәріміз 10-ға 15-20 қалған кезде уже дайындап, экологтың алдында отырамыз. Тапсырып көріңдер ғой алдында, тапсырмадыңдар ма? Бірінші ма бұл? Тест тапсырған жоқпыз, бірақ емтихан тапсырып қойған ма? Жазбаша, билет. Жазбаша емтихан тапсырдыңдар, иә, билет алып. Иә. Енді бұл тест жаңағы 75 минут беріледі. Анау әр бір сұрақты жауап бермей, келесі сұраққа өтпейсіңдер. Болмаса, мысалы, білмей қалсаңдар, қазір келем ғой, деп ондай жоқ бояқта бұл жерде. Сондықтан сол неге бірінші жауап бересіңдер әдемілеп сұраққа, иә? Сосын барып келесі сұраққа кетесіңдер. Сосын артқа да мысалға, ана сұрағым дұрыс болмай қалды деп ондай жоқ. Бір рет басасың деп болды. Иә, ондай екен. Бірінші күні, 25-ші күні сағат 10-да.
Кім қосылып отыр? Қарлығаш па? Қарлығаш. Есім қой Аружан. Аружан. Далада келатыр ма Аружан? Аружан, есіп тұрсың ба бізді? Аружан, саламатсыз ба? Саламатсыз. Қалайсың, Аружан? Жақсысың ба? Шүкір, жақсы болсаңыз. Жақсы. Неше болдық? Маоты бар, Тұрсынкөл бар, Аружан бар. Қарлығаш бар ма? Не, апай, Қарлығаш бар. Қарлығаш бар, сосын кім бар? Аружан бар. Бесе болдығы? Жарайды, енді сұрақтарды мен айтып өтейін, шамалы кішкене. Қандай сұрақтар келеді екен? Қарайшы, мысалға міне, Harry never, бла-бла-бла, to work by bus. Бес жауабы болады. A, B, C, D, E. Yes? Мысалға, goes, go, does, or goes, gone. Harry never, қайсы болады? Never, дан кейін, go-дың формасын, дұрыс формасын қойымыз керек. Goes, go, does, went, or gone. Every day. Every day болғасын қандай шақта тұр? Every day болғасын қай шақта тұр, қыздар? Never дейін бар ма? Дай алдында. Yeah, never бар. Harry never, сосын, to work by bus. Never, every day, every summer, мысалға, every holiday дегендер, every деген сөздер, немесе, never дегенде болса, олар present simple-да тұрады, е? Сонда, Harry never goes to work by bus. Ешқашанда, Гарри автобуспен бармайды жұмысқа. Goes, неге goes? Себебі, үшінші жүкеші түрде, біз етістікке S, немесе ES формасын қолданамыз. For example, she бла-бла-бла, chocolate. Yes? Ответтері, жауаптары likes not, not like, doesn't like, don't like, or like. Doesn't like. Yes, right. Okay, doesn't like. Неге? Себебі, үшінші жүкеші түрде біз doesn't формасын қолданамыз. Yeah. Doesn't like. Okay, келесі. We always бла-бла-бла to bed early. For example, go, ответтері, goes, doesn't go, are going, going. Қайсы болады? Go. Go, yes, always болып тұрғасын, уже always, often, sometimes, every day, жаңа айтып атырмыз, never, деген сөздер болатын болса, үстеулер. Әне, бұлар present simple шағында тұрады, міндетті түрде. Next, Mary, blah, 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 a lot last year. Енді last year деген сөзді қарай қойыңдар. Last year болса, бұл қандай шақта? Дұрыс, өткен шақта. Past simple. Yes. Кішкене нелер болады сөйлемнің ішінде, жаңағы айтатын, бір үстеулер болады, соңғытан соған үлкен мән беріміз керек. Енді жауаптары. Mary, blah, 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 a lot last year. Жауаптары. The first, was traveling. The second, has traveled. The third, traveled. Fourth, travels. Or the fifth, had traveled. Last year деген сөз бар. So, travel деген етістіктің дұрыс формасын. Was traveled болма? Was traveled болмайды. Traveled болады. Yeah? Traveled-тың өзі болады. Okay. Осындай шақтарды қайталауға берілген жаңағы сөйлемдер бар. Сосын жаңа елтануға байланысты, яғни географиялық жағдайларына байланысты. The capital of Great Britain. The capital of Great Britain is... ответтері, жауаптары Paris, the city, London, Cardiff, Edinburgh. So, what is the capital of Great Britain?
Ұлыбританияның астанасы? Лондон. Yes, it is in London. London, дұрыс. Қарлығаш, мене шықты қарлығаш. Okay, next, келесі. What is the capital of Scotland? Шотландияның астанасы, қалай деп ойлайсыңдар? Қандай? Wales. Yes. Жоқ, Belfast. Yes, ответтеріңе. Belfast, Эдинбург, Westminster, Cardiff, London. West, Belfast, Belfast. It is a... Okay. Next, the name of the river in London is Лондондағы ең танымал өзен. Ол қандай өзен? Ontario, Темза, the Nile, Mississippi, English Channel. Қалай ойлайсыңдар? Темза? Yes, right. Okay, it is a Темза. Темза өзені. Яғни осында ел тануға байланысты сұрақтар болады көбінесе. Сосын жаңағы пассив формасында, иә? Пассив формасына айналдыру үш conditional sentence бар ғой. First conditional sentence, second conditional sentence деген сияқты. Соларды бір қайталаймыз. Окей. Енді тағы да бір сұрақ. Big Ben is. Where is Big Ben? Қаяқта Big Ben орналасқан? London, Scotland, Wales, Cardiff and Belfast. London. In London. Yes, in London. Yes, Big Ben, it is situated in London. Okay. So, и тада жаңғы бір шақ формасына сұрақ. How long, бла-бла-бла, your friend from Spain? Yeah? How long на кейін? No, yeah, білу. Деген естіктің формасын қойымыз керек. Мысалға бірінші, have you known? Екінші, did you know? Үшінші, you did know? Төртінші, you have known? Бесінші, you know? Did you know? How long? Yes, how long? Қанша уақыттан бері сен досыңды, Испаниядағы досыңды білесің? How long деген сұрақ болғандықтан біз көбінесе present perfect, бірмесе болмасы present perfect continuous формасын қолданамыз. Сондықтан, how long have you known? How long have you known your friend? Spain деген жауап болмасын. Okay. And мысал, мынандай holidays-дің түрлері бар. What holiday do English people celebrate on the 14th of February? 14th of February, St. Valentine's Day, Halloween, Christmas Day, Veterans Day, or Mother's Day? So which one was the day? Yes, it is a Valentine's Day, so 14th of February. Yes, it is a Valentine's Day. Деген сияқты. Осындай сұрақтар кездеседі. Сосын, Madame Tussauds is a museum of Madame Tussauds, yes, музейі. Несімен белгілі? So, wax figures, western painters, paintings, ancient British coins, English painting or Anglo-Saxon masterpieces. Madame Tussauds. It's a wax figures. Нелер, знаменитті адамдардың, атақты адамдардың фигуралары сақталып тұрған, ше? Көресіңдер ма? Сол, Мадам Тюссауд деп аталады, музейіміз деп аталады. Окей, сосын past simple-ға бір сұрақты қояйық. How many new schools? Қанша жаңа мектептер build, салу деген шақ формасын дұрыс қойымыз керек. This year. Schools-дан кейін жаңағы шақ формасын қойымыз керек. How many new schools? Бла-бла-бла. This year. Жауаптары were built. Second, have built, the third, have been built, fourth, built, and the fifth, had been built. Қалай ойлайсыңдар? Осы жылы қанша жаңа мектептер салынды? Яғни passive form. Have been. Қайсы? Have built. Yes. Қарлығаш? Have been built.
Yes, have been built. Дұрыс. Себебі, жаңағы schools дегеміз бізде көпше түрде тұр. Сондықтан, present perfect passive болады. Дұрыс. Have been built. This year деген сөз тұр. Сондықтан, this year болса, бізде perfect формасында қолданамыз. Окей. Карла? Апай шыпыт кенала кетті. Сол айтып. Мәне егіл жүдім, істеме түрбі сабақ сала қойын десем ше. Құш. Басқа топтар кеше біз сияқты емтихан тапсыра отырайын. Түстенген бәй сетер. Асқағызды не бірді? Бәл. Мен кешегі 22 сөзімді сабақтың жартын салмағам ғой. Не ағыз? Кешеде бірақ қатты ғой. Кеше бар, кешірмей қалды ғой. Мен оған қамтырмай. Енді түнде салам ғой бұрынға. Назерке қайда ұйықтап отыр ма? А? Осы сабақтан енді бірінші күні болады, а? Әзірге ұйықтап отыр ма? Әлмей бөзім жаңа тұрдым. А? Тұрдым ба? Өте қолдымда ол жазалым. Бен-ден бөп ұйқында шыңа отырмын. Апай бірдеңе деп отырмай ма? Шыратым не айтып қаны? Әлі кәлмейдір о. Мен әқтан, не екөлі сәбірс кетіп соған ауып кетіп отыр көңілім.